Ал, сәлеметсіздер ма? Гринлиф сервисный центрдеміз Тастақта. Мінекей, керемет продукциялар бар. Иә, осы жерге денсаулық үшін келдік, табыс үшін келдік. Осы, мінекей, кофелерін ішіп, қазір жақсы результат алып жатырған бауырларым да бар, өзім де бармын. Мінекей, мына өнімдердің барлығын алып ішіп жатырмыз. Иә, мына сок керемет сок екен, бұны алып ішіп жатырмын, детокс болып жатыр, өзіме пайдаланып жатырмын. Протеин бауырларым ішіп жатыр, сабындарын қолданып жатырмыз, мінекей. Сондықтан барлықтарыңыз бұл жерде енді кереметтігі соншалықты, тек қана денсаулық керек адамға. Иә, ыдыс аяқ жуатын, кір жуатын бұйымдарының барлығы бар, мінекей, өнімдерінің барлығы. Осылардың барлығын ала отыра үлкен табысқа жетуімізге болады. Барлықтарыңызды өзімнің командама шақырамын. Әлия Төлеген сіздермен болған. Рахмет, алғашқы видеом.